Еліміздің қорғаныс министрлігінің комиссиясы Алматы және Қапшағай гарнизондарын тексерді. Әскери ведомство басшысы жұмыс сапары барысында әскери бөлімдердің бөлімшелеріндегі қорытынды тексерістің ұйымдастырылуы мен өткізілу барысын егжей-тегжейлі бақылаған. Әскери бөлім командирлерінің есебін тыңдап, оларға бірқатар тапсырма берді. Сондай-ақ қорғаныс министрі жуырда Іле полигонында өтетін мызғымас бауырластық 2017 бірлескен бітімгершілік оқу-жаттығуының өткізілуіне орталықтың дайындығын қарап шықты.